Ел жаңалықтарынан бүгін Абай күні. Ұлт руханиятының ұлы кемеңгері туған күнде мемлекет басшысы барша қазақстандықтарды құттықтады. Біз хәкім мұрасын насихаттауды жалғастыра береміз деген президент адал азамат ұғымының Абай айтқан толық адам тұжырымынан бастау алатынын атап өтті. Алматы жұрты да бұл атаулы датаны ұмыт қалдырған жоқ. Бұл күн ескерткіш тұрған ақын атындағы алаңға гүл шоғын қоюдан басталды. Қазақтың бас ақыны дейтін атақты мақаласында Ахмет Байтұрсынов замандан заман өзгере берер, бірақ Абайдың орны сақталады деп өзі осыдан 100 жыл бұрын айтып қойған, сондықтан 110 жыл бұрын айтылған. Сондықтан Абай атамыздың орны, ол кісінің қазақ руханиятындағы, қазақ әдебиетіндегі, қазақ мәдениетіндегі орны үлкен. Іле алатауындағы талғар шыңы қанда биік болса барлық шыңнан, Абай да сол барлық шыңнан биік тұрған қазақтың алып шыңы. Қала бойынша жан-жақты аталып жатқан мерекеден ұлттық кітапханада қалыс қалмады. Ақынның шығармашылығын дәріптеп, еңбектерінің мазмұнын насихат қылған іс-шарада жас қаламгерлер арнау оқыды. Абай өлеңдеріне жазылған әндер шырқалды. Абайды еске алу, оның өлеңдерін оқу, жастардың арнауларын, ақын-жазушылардың жаңағы өздерінің барлық ықылас сезімдерін жеткізуіне мүмкіндік беріп, тұтас қалада осы Абай күнін тойлап жатыр. Ақындардың пірі болдың қолдайтын, ақындардың жыры болдың толғайтын, сен қазірше өліменен тірде бір қазақсың жамандауға болмайтын дейді. Сол сияқты біздің халқымыздан Абайды үлгі өнегетіп, Абайдан да ұлы ақындар, Абайдан да ұлы даналар шықса деген менің үміт тілегім бар.